Экспо қалашығы маңынан өрт сөндіру депосы ашылды. Ол көрме қалашығынан 2 шақырым жерде орналасқан. Бүгін премьер-министрдің бірінші орынбасары Асқар Мамин бастаған ведомствоаралық комиссия мүшелері Экспо 2017 көрмесінің қауіпсіздігіне қатысты бірнеше нысанды аралады. Жаңа өрт сөндіру депосында соңғы үлгідегі 6 арнайы көлік бар. Қажет болған жағдайда олар көрме нысандарына 5-6 минутта барады. Сондай-ақ вице-премьер Экспо қалашығында ашылған полиция бөлімінде де болды. Жақын күндері мұндай полиция бөлімдері әуежай мен жаңа теміржол вокзалында да ашылады. Комиссия мүшелері сондай-ақ көрме аумағындағы логистикалық орталықтың жұмысымен де танысты. Бұл жерде қалашыққа кіретін автокөліктер мен заттардың барлығы арнайы құралмен жабдықталған көлікте тексерістен өтеді. 1 мая уже будет. 1 мамырдан бастап қатысушы елдер тауарларын әкеле бастайды. Тәулігіне бір тексеруші көлік 60-70 жүк көлігін тексеріп кіргізеді. Келуші елдер мен заттардың кестесі бекітілген. Үлгермесек тәулік бойы жұмыс істейміз. Қосымша бір тексеруші көлік резервте тұр. Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданының Қоскөл ауылындағы жаппай малдың қырылуына пастереллез себеп болған. Бұл туралы бүгін облыстық ветеринария басқармасының басшысы Қазбек Тәшімов мәлім етті. Естеріңізге сала кетелік, Шалғай ауылдағы мал шығыны наурыздың 20-сында басталған еді. Содан бері 6 сиыр, 20 бұзау және 35 ұсақ мал өлген. Қазір облыстық ветеринарлық зертханаға 26 сынама жолданып, оның алғашқысы бойынша қорытынды шықты. Енді қатерлі індеттің таралуына жол бермеу мақсатында шектеу шаралары қолға алынады. Ауылдық әкімдік өкімінің шешімімен шектеу шаралары енгізіледі. Шектеу шаралары бойынша аталған ауылдық өкімде немесе елді мекенде жаңады мал қозғалысы тоқтатылады. Жаңады уақытша бұл 14 күндік шара, сонымен қатар бұнда республикалық эпизотияға қарсы отряд ауылларда дезинфекциясын жасайды, сонымен қатар жаңады лажсыз вынужденный дейміз, вакцинациясын жүзеге асырылады. Оңтүстік Қазақстан облысында Арыс өзен арнасынан асып, Шәуілдір Көксарай бағытындағы тас жолдың біраз бөлігін су басып қалды. Екпіні қатты топан су жол жиегіндегі бөгеттерді бұзып, жарып өткен. Сондай-ақ Шамшығалдаяқов ауылынан Ақтам елді мекеніне бара жатқан жолдағы көпірді де су басып, әрі-бері көлікпен жүруге мүмкін болмай қалды. Тасқын су қазір темір ауылы арқылы темір жол көпірімен өтіп, Шошқакөлдің аумағына құйылуда. Сол төңіректегі бірнеше малшы ауыл мен жайылым су астында қалған. Мұндағы отбасылардың жоғары сыныпта оқитын балалары Шамшығалдаяқов ауылындағы балабақша ғимаратында жатып, білім алып жатыр. Оларға 3 мезгіл тегін ыстық тамақ беріледі. Жалпы Арыс өзенінде су деңгейінің көтерілгеніне 10 шақты күн болды. Темір елді мекеніне жақын жерлердің бәрін бұрынғы ескі дамбаларды нығайтып, ол жерге де тағы сонда кезекші ұйымдастырылған, ол жердегі бағыт қазіргі судың деңгейі 30 сантиметрге түсіп, ол судың бағыты намного азайған. Екінші бағыт кетіп жатқан жәндегі Сарыкөл елді мекеніне қарай кетіп жатқан жол, жөндегі Шәуілдір мен Көксарайдың жолының үстіне өтіп жатқан жер, сол жер, ол жерде де елді мекен қазіргі қауіп жоқ. Бүгіннен бастап Шығыс Қазақстан аумағындағы су қоймалары Ертіс өзеніне су жібере бастайды. Босатылатын су көлемі 6,180 текше шақырым көлемінде. Мамандар судың жайылуын қадағалап, сараптама жасап отыру үшін арнайы гидрологиялық бекеттер құрылғанын айтты. Ертістің қос қапталында тұратын елді мекен тұрғындары өзеннің арнасынан асып жайылуын асыға күтеді. Өйткені шабындыққа жақсы. Оның үстіне сағасы мен айналадағы ұсақ көлдерге балық уылдырық шашады. Биыл қар көп болғандықтан Ертістің мұзы әлі ере қойған жоқ. Сең жүрмей жатып, қоймалардан су босату биыл алғаш рет жүзеге аспақ. Қауіпті учаскелер бар. Бұл туралы біз әкімдіктерге өзінің ақпаратын бергеміз. Әр ауылдарда посттар бар. Ертіс өзенінің алқабының 80 немесе 90%-ына су жайылады. Терроризм, экстремизм, есірткі мен қарудың заңсыз айналымы, адам саудасы, кибер қылмыс пен сыбайлас жемқорлық. Бұл бүгінде жаһан жұртын алаңдатқан басты проблемалар. Бас прокуратура жанындағы құқық қорғау органдарының академиясы негізінде құрылатын өңірлік хаб осы қауіп-қатерлердің алдын алып, күресудің қыр-сырын үйрететін Орталық Азиядағы бірегей алаң болмақ. Бұл хабты, өңірлік хабты бүкіл Орталық Азияға арналған сол бір өңірлік бір орталыққа айналдырғымыз келеді. Онда тек Қазақстанның емес, сонымен қатар Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстан, Түркменстан, тіпті келешекте Афганистан, Пакистанның құқық қорғау қызметкерлерінің оқу орталығына айналдырамыз деген сондай үмітіміз, сондай жоспарымыз бар.
Діттеген мақсатқа қол жеткізу үшін әлемнің азулы елдерінің мәртебелі ұйымдарының озық тәжірибесін игеру шарт. Осы мақсатта бас прокурор Жақып Асанов, Біріккен ұлттар ұйымы есірткі және қылмыс жөніндегі басқармасының атқарушы директоры Юрий Федотовпен арнайы кездесті. Артынша өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойды. Бұл өміріміздегі өте маңызды оқиға деп есептеймін. Себебі өңірлік хаб осы сезімтал аймақтағы елдердің әлемдік қауіпсіздікке қауіп төндіріп тұрған лаңкестік, экстремизм, ұйымдасқан қылмыстық күреспен әлеуетін арттыруға септігін тигізеді. Біз Қазақстанның қолдауына ризамыз. Енді осы құжатты жүзеге асыру үшін бірігіп жұмыс жасай береміз. Біріккен ұлттар ұйымы мен штаб-пәтері осы Венада орналасқан. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы өңірлік хабқа мықты мамандарын жіберіп, бар білгенмен бөлісуге дайын. Бас прокурор мен құқық қорғау органдар академиясының басшылығы өңірлік хаб болашақта халықаралық ғылыми зерттеу орталығына айналатынына үмітті. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Вена, Австрия. Бүгін Түркияның Диярбәкір қаласында жойқын жарылыс болды. Дегенмен қаза тапқандар жоқ. Төрт адам жараланған. Солардың біреуі хал үстінде жатыр. Жергілікті полицияның мәліметінше оқыс оқиға полиция бөлімшесінің жанындағы көлік жөндейтін бекетте болды. Әзірге себебі белгісіз жарылыстың екпінінен бір ғимараттың төбесі құлаған. Диярбәкір елдің оңтүстік шығысындағы ірі қалалардың бірі. Мұнда Күрдістан жұмысшылар партиясы 1984 жылдан бері автономия үшін күрес жүргізіп келе жатыр. Сәуірдің 16-сында Түркияда президенттік билігін кеңейту мақсатында референдум өтеді. Бұл өзгерісті дәл осы оңтүстік шығыс тұрғындарының көбі қолдамай отыр. Солтүстік Корея астанасы Пхеньянда әскери шеру өтті. Бұл парад мемлекеттің негізін қалаушы Ким Ир Сен марқұмның 105 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Жауынгерлер мен офицерлер қазіргі басшының атасы мен әкесі жерленген Кумсусан сарайының алдында сап түзеп өтті. Алайда салтанатты шараға Солтүстік Корея лидері Ким Чен Ын қатысқан жоқ. Ким Ир Сеннің туған күні сәуірдің 15-сінде мерекеленеді. Оған шетел ақпарат құралдарының көптеген өкілі шақырылған. Ғарыштан алынған мәліметтерге қарағанда Солтүстік Корея өз тарихындағы 6-шы ядролық сынақты кез келген уақытта өткізуге дайын. Өзбекстан үкіметі 2 миллион үйге тауық пен лимон ағашын таратпақ. Сондағы мақсаты жұмыссыздар санын азайтып, экономиканы өркендету. Жаңа жоспардың арқасында ауыл тұрғындары өз отбасыларын асырап қана қоймай, өнімдерін саудалай білуі тиіс. Үкімет ең алдымен халыққа тауық пен лимон ағашын тарататын арнайы компанияларды құрады. Және де сол компаниялар кейін жұмыртқа мен лимонды экспортқа шығару керек. Өзбекстанның 32 миллион тұрғынының 3-тен 2 бөлігі ауылда тұрады. Олардың ішінде Ресейдегі экономикалық құлдырау салдарынан елге оралып, жұмыссыз отырған 100-ден мың адам бар. Жоспар бойынша 850 мың үйдің әрқайсысына 100 тауықтан таратылып, 4 миллион астам лимон ағашы үшін жылыжай салу жоспарланып отыр. Және де өзбек министрлер кабинеті жыл соңына дейін Түркиядан 2 миллион лимон ағашын әкелу туралы келісімшартқа қол қойған. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2020 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасының кәсіпкерлерге берері мол. Осы уақытқа дейін бизнес ашам деген азамат мемлекеттік қолдауға ие болғанмен бағыт-бағдар болмағандықтан түрлі қиындықтарға тап болатын. Ал жаңа бағдарлама бойынша алдымен кәсібін ашатын адам оқытылып, бизнестің қыр-сырын жетік меңгерген соң оған қаржы беріледі. 15 жылдан астам кәсіппен айналысқан Роза Сүйегенова бұған дейін бизнестің түрлі салаларында жұмыс істеді. Сауда, халыққа қызмет көрсету, мал шаруашылығы, қоғамдық тамақтану бойынша жұмыс істеген. Нәтиже жаман болған жоқ. Кәсібін өрге домалатты, жүздеген адамды жұмыспен қамты. Бірақ алда үлкен мақсаты бар. Енді Назарбаев университетінде өткен арнайы курстарын тәмамдап, бизнес жоспарын жасады. Айтуынша, еңбек еселі болу үшін тынбай тер төгу керек. Жаңа бағдарлама аясында көл көсір пайда табарына сенімді. Себептерменен осы Астанаға келіп қалдым. Өзімнің елімде 100 гектардай жер бар. Мал ұстауға бәріне ыңғайлы болатын еді. Мысалы мен бір-екі күндікте жолға жүргелі тұрмын, жан жақтардан қарап атырмыз да жерді уже. Мына Көкшетау жақтан, Шушинский жақтан, потом мына жерде Тайтөбе деген жерлерде бір база бар екен. Ақтау теңіз айлағына Иранның әскери теңіз күштерінің кемелер жасағы келіп тоқтады. Бұл екі ел арасындағы ынтымақтастық аясындағы алғашқы кездесу. Көрші мемлекет техникаларын таныстырды. Демавент Иранның жобалап шығарған ең үлкен эскадралық минатасушы кемесі. Салмағы 1,5 тонна және 200 адамға шақталған. Сондай-ақ тікұшақ қонатын алаңы бар.
Алдағы 4 күнде екі елдің әскери теңізшілері тәжірибе алмасып, өзара бірлесіп атқаратын іс-қимылдарды пысықтайды. Екі елдің әскери теңіз күштері арасында әріптестікті нығайту басты мақсатымыз. Мұның әрине саяси сипаты да бар. Сондай-ақ Каспий теңізінде достық пен бейбітшілікті ту етіп, өзара кәсіби тұрғыда байланыс орнатуға келдік. Мысалы, алда өтетін армия ойындары 2017 жарысына қазақстандық әріптестерімізбен бірге қатысуды жоспарладық. Астаналық студенттер жастар мәселесін шешуге арналған бірлескен меморандумға қол қойды. Әріптестік құжат елордалық жас көшбасшылар форумында қаладағы 14 жоғары оқу орнының өкілдері арасында қабылда. Алғаш рет қолға алынып отырған жиында қоғамдық көлік, соның ішінде жол жүру билетінің құны талқыланды. Бұған сәйкес жиналғандар Астана қаласы әкіміне хат жазып, студенттерге арнайы жеңілдіктің қарастырылуын талап етті. Шараның өтуіне мұрындық болған Қазақ мемлекеттік заң университетінің билер кеңесі студенттер ұйымы. Ұйымдастырушылардың сөзінше, мұндай форум енді жыл сайын өткізілетін болады. Студенттердің арасында өте өзекті болып табылатын мәселе ол қоғамдық көлік мәселесі. Яғни тиісінше студенттер былайша айтқанда өздерінің ішкі қаражаттарынан көп ақша кетеді, көп шығындалады. Студенттерге жаңа айтады ғой, жеңілдік беру ретінде осындай бір 14 университет, 14 вуз арасында бір протокол толтырып, яғни бір арасында келісімге келіп, соны біздің Астана қаласының әкіміне жібергелі отырмыз. Кітап тағдыры, қоғам тағдыры. Осындай атаумен Астанада халықаралық ғылыми практикалық конференция өтті. Шара Алаш қозғалысының 100 жылдығына арналған. Жиын барысында «Движение Алаш» атты 3 томдық құжаттар жинағының, профессор Тұрсын Жұртбайдың «Боль моя, гордость моя Алаш» трилогиясының және Акинак әдеби тарихи зерттеу еңбектерінің таныстырылымы өтті. Айта кетейік, бұл туындылар бұған дейін қазақ тілінде жарық көрген. Конференция барысында аға буын, зиялы қауым өкілдері Алаш қозғалысы жайлы ой-пікірлерін айтып, жастарға тағылымды деректерді баянды. Сондай-ақ, салтанатты түрде таныстырылған топтамалардың мән-маңызы, мағынасы кеңінен талқыланды. Өкінішке орай, тарихшылар кеңес заманы кезінде сол тарихты зерттемеді. Соның нәтижесінде осы жазушылар басқа мамандық иелері, әдебиетшілер зерттей бастады. Бұл Тұрсын өзі әдебиетші бола тұра, осы қазақ тарихына тереңіне кетіп қалдар қарай. Түрк дәуіріне кетіп қалды. Соны Акинактік шығарып отыр. Бұл да бізге өте қажетті мәселе. Алматыда магистранттардың олимпиадасы басталды. Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетіне өтіп жатқан шараға 13 жоғары оқу орнының жүйріктері қатысып жатыр. Олар 5 деңгей бойынша бақ сынайды. Ұйымдастырушылардың сөзінше, бұл жарыс педагогика саласында білімін жетілдіруге ұмтылған талантты жас зерттеушілерді айқындауға септігін тигізеді. Сондай-ақ магистранттардың ғылымға деген сенімін күшейтеді. Біздің қазір жатпай тұрмай осы қолға алатын дүниеміз осы мұғалімдердің біліктілігін арттыру, кәсіби шеберлігін арттыру, ізденімпаздығын қызығушылық туғызу, сонан кейін ғылымға деген бағдарын беру. Сонда іс нәтижелі бола ма деп ойлаймыз. Білім жолы зияткерлік марафоны Шығыс Қазақстанға жетті. Шараға Өскемен қаласы мен бірнеше ауданнан 15 команда қатысты. Білім сайысы бастауыш сынып оқушылары мен балабақша тәрбиеленушілер арасында өтті. Балаларға жүктелген міндеттер жас ерекшеліктері мен ойлау қабілеттеріне қарай әрқилы. Марафон соңында әр команда кубоктармен марапатталып, сертификаттар мен сыйлықтарға ие болды. Мен өзімді бағымды сынау үшін келіп тұрмын. Мен бұл жерден бәрін үйрену үшін келдім. Бүгін маған осы жарыс ұнады. Несімен ұнады? Сөздерді шешіп, дыбыстарды шешіп ұнады. Канаданың Монреал қаласында өткен бокс кешінде IBO тұжырымы бойынша чемпион атанған қазақ боксшысы Батыр Жүкембаев елге оралды. Айта кетейік, жерлесіміз IBO International белбеу үшін мексикалық Космен Риверамен кездесті. Ол оны техникалық нокаутпен жеңген. Дегенмен Батыр қарсыласын оған дейінде екі рет нокдаунға жібергені. 7-ші раундта Жүкембаевтың жойқын соққыларына Космен шыдас бермеген соң төреші кездесуді тоқтатты. Батыр Жүкембаевты Алматы әуежайынан жанкүйерлері мен туыстары, достары зор мақтанышпен қарсы алды. Жекпе-жекке келетін болсақ өте жақсы өтті, оңай болған жоқ. Қарсылас деген өте тәжірибелі боксшы болды. Аллаға шүкір, бір алланың қалауымен 7-ші раундта жеңіске жеттік. Өте қуаныштымыз, елге келдік.